Ақпанның басында Ухань қаласынан елге қайтарылған студенттерден қатерлі аурудың белгілері табылмады. Олар 14 күн карантиннен кейін аман-есен үйлеріне жіберілді. Бүгін олар бақ өкілдеріне арнайы сұхбат берді. Өз көздерімен көрген вирус ошағы Уханьдағы жағдайды да баяндап берді. Толығырақ тілшіміз тыңдайық. 14 күн барлық тексерістен өтіп, 24 сағат дәрігерлердің жіті назарында болған студенттер ақыры аман-есен үйлеріне оралды. Бұл 89 студент ақпанның 2-сі күні карантин жарияланған, Ухань қаласынан елге эвакуацияланған еді. Отличные условия, спасибо всему медперсоналу, санитарам, медсестрам, главврачам, врачам. Особенно отдельно спасибо поварам. Абырой болғанда дәрігерлер бірінен де коронавирусты анықтамады. Тілшілердің үздіксіз сұрақтарынан шаршаса да студенттер бүгін сұхбат беруге келісімдерін берді. Солардың бірі Дәурен Уришанов, Ухань университетін биыл тамамдамақ. Айтуынша, ғаламторда жарияланғандай апыр-топыр дүрбелең жоқ, барлығы тыныш. Андай қатты вау, шок деген болған жоқ. Спокойно бәрін түсіндім. Енді барлық бізге айтылған инструкция соблюдать еттім. Ешқайда шықпа, қолыңды жуып, ала шықсан маска, очки, костюм болса тіпті жақсы. 14 күнге карантинге жапты. Әр адам, әр комнатада 2 адамнан болды. Ешқайда шығармат, ешкім, тек докторлар келіп, тек секретін кезде, кірет, шығат, өз костюммен, андай ОЗК костюм, очки, маска, как положено. Жалпы өзге елдерде анықталып жатқан коронавирус сабырой болғанда бізге жетпеді. Дегенмен барлық сақтық шаралары қолға алынған дейт мамандары. Бірақ шектен тыс кетуге де болмайды. Аллаға шүкір, бізде коронавирус жоқ біріншіден. Соны білуіміз керек. Екіншіден, бетперде ауырған адамға керек. Ауырған адамға керек. Өйткені ол жөтелгенде, жаңағы түш көргенде, қасындағы адамға жұқтырмау үшін. Сол үшін ғана керек. Ал бізде қарасаңыз бір күлкі жағдайға келдік. Далада, мәшинеде жападан жалғыз отыр, бетпердесін киіп алған. Не болмаса далада жападан жалғыз келе жатыр, бетперде киіп алған. Ол дұрыс емес. Неге десеңіз, наоборот, адам мынау тазалығымен демалу керек. Бірақ ол дегеніміз жаңағы тұмау, жедел респираторлы ауруларға келсеңіз дұрыс. Ал бетін аулақ қылсын, коронавирус болса, онда басқа респираторлар кию керек. Айта кету керек, карантиннен шығарылған барлық студенттер өздерінің тұрғылықты мекенжелері бойынша дәрігерлердің үнемі бақылауында болады. Риат Шони, Айбын Құсанбеков, қорытынды жаңалықтар.